Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Чингиз арнасы. И, короче, біз бүгін андай керемет сет құрастырайын деп жатырмын, қызыл және қара түстен сет құрастырайын деп жатырмын. И осы рубриканы жалғастырайын ба, жалғастырмайын ба, комментарий жазып, лайк басып кетіңіздер, достар. Сол енді арнама тіркеліп, мені қолдап жатқандарыңызға рахмет. 2000 подписчикке көп көп рахмет, достар. Енді коллекцияға кіріп кеттім, ренжімеңдер. Енді складқа кіреміз. Сол енді, достар, қазір ең бірінші сетіміз мынандай болмақ, осындай болады. Енді ең бірінші сетіміз қазір енді осындай болады примерно, достар, осындай қызыл және қара сеттен. Сол енді подсветка болып неғып тұр, әдемі болып тұр, неғып тұр. Енді осы тағы осындай не қылса болады, достар. Енді басын өзгертіп көруге тұр, өзгертіп көретін боламын қазір енді, достар. Міне, короче, осындай болса да болады, достар. Енді әдемі сет деп ойлаймын. Или мынаны қойып көрейін ба? Жоқ, қара болсын мына жағы. Енді, достар, осындай, короче, осындай сет, екінші сетіміз. И, достар, сіздер маған обязательно тіркеліп, қолдап, лайк басып кетсеңіздер, өте өте қуанатын едім, достар. Сол енді, и, достар, бір ана осы пропуск шығайын деп жатқан пропуск кімге ұнады, комментарий жазып кетіңдер. И, достар, көп сөз, көп сөйлемей, тағы біз өзіміздің кереметтей сетімізді көрсетейік, достар. Енді сол видео қысқа болып қалса, ренжімейсіздер. Енді біздің тағы бір келесі кереметтей сетімізді көрсетейін. Енді қазір денесін ауыстыратын боламыз. Енді қандай, қалай еді, қазір көріп жіберейін. Так, мынау ма еді? Так, енді таба алмай тұрмын, достар. Енді сол, короче, осы. И, короче, енді осындай, достар, осындай сет. Короче, сіздер маскасын өзгертіп көрейін сіздер үшін. Енді бәрін, бәр нәрсеге тырысатын боламын, достар. Енді іздеп дегендей. Так, енді мына іште ешнәрсе жоқ сияқты, достар, қызыл түстен. Мына очки тағып көрейін. Ой, ой, мынау онша емес, достар. Короче, өзім тұрып, баяғы бағанағыдай тұра берген. О, міне, достар, короче, осындай сет, осындай сет киіп алсаңыздар болады, қызыл түстен, қара түстен. Или сіздерде мынандай болса, мынандай сақал болса, осы сақал киіп алсаңыздар да болады, достар. Там или мына масканы киіп алсаңыздар болады, или мына очки киіп алсаңыздар болады. Маған мынау маска, осы масканы киіп алатын боламын, достар, мен. Соны, достар, дауысым жай шығып, ренжімейсіздер. Одан кейін осыны киіп алсаңыздар болады. И тағы, и тағы мынандай кисеңіздер болады, қазір көрсетемін, достар. Так, так, осыны кисеңіздер болады. Одан кейін астын қазір ақ қыламыз ба, қара қыламыз ба, бір нәрсе қыламыз. Қазір осындай қыламыз астын, достар. Осындай сет или осындай сет құрастырсаңыздар болады. Одан или мынандай қылсаңыздар болады, осындай қылсаңыздар болады, или басқаша қылсаңыздар болады, достар. Бұдан да өздеріңіздің нелеріңізге қарап, ыңғайларыңызға или сеттеріңізге қарап құрастырасыз ғой, достар. Енді, так, енді мынау қайсы маска еді? Бір маска бар еді, міне, осы масканы киіп аламыз, достар. Енді осыны киеміз ба или че, қалай, не кисек па? Анау қара нені киеміз, достар, қара қалпақты киеміз. Мен, короче, достар, осындай сет құрастырдым. Осындай сет әдемі болды енді, достар. Ең әдемісі осы болды деп ойлаймын. По идее бар емес па ше? Осы ұнаған маған. Енді осы, сіздерге қай не ұнады, комментария жазып кетіңіздер. Енді қазір мен тағы бір әдемі сет құрастыратын боламын, құрастыруға тырысатын боламын енді, достар. Сол, так, енді қараны тауып, қара не қылу керек? Мынау қалай? Жоқ, енді астын қызыл қылу керек бізге, достар, астын қызыл қылу керек. Вообще қалай болмайды? Короче, достар, мына астын қара қыламыз да, үстін қызыл қыламыз, достар. Короче, так, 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 мынау ше? Болмайды, короче, достар. Мен көрсеттім ба, көрсетпедім ба, достар? По идее көрсетіп қойған сияқтымын мен, достар. Так, мынаны кисеңіздер де болады, достар, осыны кисеңіздер болады. Ана шеттері сәл, ана шеттері қаралауға жатады, достар. Енді мынаны қызыл не киіп көрейік. Осыны киіп аламыз, достар. Енді қызыл осы. И келесі, достар, келесі, достар, қандай түстен, қандай или басқа қандай не, қандай сеттер құрастырса болады, соны комментарий жазып кетіңіздер. И осыны киіп аламыз да, осындай керемет сет құрастырамыз, достар. Енді, так, осыны киіп алсақ, осы әдемі кетті, достар. Енді біз өзіміздің, достар, енді осындай біз өзіміздің видеомыздың аяғына келіп қалдық, достар. Енді сол Видео ұнаса, обязательно менің каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер. И, достар, сол енді келесі неде, келесі видеоны қандай видео түсірейін, соны комментарий жазып кетіңіздер. Сол, достар, сіздермен бірге мен болған Дачин KZ арнасы. И пока пока, чао.